Ал мен мұнда бірінші адам отырады. Ол келген адамдарды күзетіп, келсе бізге белгі беретін болады. Екінші, осы жерде адам отырады. Ол белгіні күтіп, келген кезде алдынан атуға дайындалып тұрады. Ал үшінші мен төртінші адам осында келіп тұрады. Не үшін стенка керек десеңіздер, бірінші адам жүгіріп тұрады, ал мен немесе басқа адам оған стенка қояды. Сол кезде ол астыға қарай түсіп кетеді. Ол кезде бір баг болып дейтін, сол астыға қарай түсіп кетеді. Сіздер резко барып алдына атасыздар, ал ол астына түскен екен, артына атады. Аналар қай жаққа атарын білмей, артына ма, алдына ма түсінбей, бір оқтары айдалаға кетіп, өзі шок болып қалған кезде сіздер оларды өлтіріп тастайсыздар. Бұл тәсіл сіздерге ұнаса, арнаға тіркеліп, міндетті түрде лайк басамыз. Бұл тәсілді кейбіреулер біледі, кейбіреулер білмейді. Алдымен стенканы қоямыз, одан кейін ол стенканың үстіне шығып минаны қоямыз. Сосын кейін асықпай стенканы жара бастаймыз. Жарып болғаннан кейін өзіміздің орнымызға барып отырамыз. Ол орында граната тастасаңыз да болады, ослеп ұстап алсаңыздар да болады. Сосын дәлдеп, соға қарай дәлдеп отырасыздар. Если келген кезде атасыздар. Болмаса автоматпен атсаңыздар да болады. Граната болса да оңай, ослеп болса да барлығы